Қазақстан мен Түркменстан арасындағы отын энергетика, ауыл шаруашылығы, көлік және коммуникация саларындағы ынтымақтастық. Бүгін мәжіліс төрағасы Қабиболла Жақыпов Түркменстанның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Мактумгулу Акмурадовпен кездесіп осы мәселелерді талқылады. Тараптар былтыр желтоқсанда мемлекет басшылары іске қосқан Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жолының маңыздылығында сөз етті. Сондай-ақ Түркменстан, Өзбекстан, Қазақстан, Қытай газ құбырының үшінші тарауының құрылыс жұмысына да назар аударып, парламент аралық байланыстарды нығайтуға көңіл бөлді.